Студенттер арасындағы конькимен жүгіру бойынша Алматыда өткен екінші әлем чемпионаты өз мәресіне жетті. Алматы is a very nice city. It's the first time that I came. Қазақстанға бірінші рет келуім бұл. Елдеріңіз қатты ұнады. Ұйымдастырушылар ерекше дайындалыпты жарысқа. Медеу мұз айдыны әсем табиғат аясында орналасқан таңғажайып спорт нысаны екен. 2017 жылы сіздер универсиаданы керемет өткізесіздер деп сенем. Бұған еш күмәнім жоқ. Медеуді тағдырымен байланыстыратын ерекше қонақтар да келді студенттер форумына. Ресей құрамасының мүшесі Олеся Чернега бала кезінен Медеу мұз айдынында сырғанауды армандағанын айтты. Медеу это вообще легендарный каток. Бапкерлер кішкентай кезімде Медеу туралы қызықты әңгімелер айтып таң қалдыратын. Спортшы болсаң, Медеуде коньки тебесің деп жеңістерге жетелейтін. Міне арманым орындалды. Нәтижеме қуаныштымын. 500 және 1000 метр қашықтықта рекорд жаңартып, алтыннан алқа таққан Ресей құрамасының мүшесі Юлия Козарева ашық алаңда сирек сырған айтынын айтты. Көбінесе мен жабық алаңдарда сырғанаймын. Жаттығуларда төбесі жабулы мұз айдында өтеді. Биылғы жылы әлем чемпионаты Медеуде өтетінін білгенде маған өте қызық болды. Себебі Медеу мұз айдыны жоғары биіктікте орналасқан. Осының арқасында мен рекордты жаңарттым. Ұйымдастырушылар қатарында жүрген Бауыржан Досқараев мырза әлем чемпионатына тыңғылықты дайындық жүргенін алға тартты. Бұл Медеу деген легенда дейді. Бұл легенда ертек түрлі еститінек. Өзіміз көріп, мына керемет Қазақстанның табиғатын көріп, таң қалып жатырмыз дейді. Медеу мұз айдынында конькимен жүгіру бойынша жоғары деңгейдегі бәсеке соңғы рет 25 жыл бұрын өтіпті. Осы жайтқа ерекше мән берген шетелдік журналистер таң қалып, спорт алаңының жандануын жарыса жазды. Both of us first time in Medeu. Әріптесім жанмен бірге Қазақстанға бірінші рет келдік. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Әсем таулардың көрінісі енді ұзаққа дейін естен кетпейді. Әлемнің талай бұрышына барып, көптеген жарысты көрсек те, Алматы қаласы біз үшін таңсық еді. Конькимен жүгіру спортын Медеу мұз айдынында түсіру керемет нәрсе. Жарыстың қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте Польша құрамасы бірінші орын алды. Ал қазақстандық спортшылардан тек қана Федор Мезанцев пен Мария Сизова ғана бір-бір қоладан ұтты. Мәнерлеп сырғанаудан Олимпиада ойындарының жүлдегері Денис Тен Жапониядағы Christmas on Ice шоуына қатысуда. Осыдан бірнеше күн бұрын Денис атақты мәнерлеп сырғанаушы Стефан Ламбиел ұйымдастырған Швейцариядағы Ice Legends шоуына қатысқан болатын. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі Берік Абдрахманов Аиба Pro Boxing лицензиялық турнирінің финалына шықты. 60 келі салмақ дәрежесіндегі жерлесіміз үшінші жекпе-жекте бразилиялық Робсон Консенсаомен кездесті. Жекпе-жек нәтижесінде Абдрахманов ұпай санымен жеңіске жетті. Сонымен қатар 49 келідегі Біржан Жақыпов аргентиналық Леонардо Бланмен айқасып, 6 раундтық жекпе-жекте жеңіске жетті. Ақтық сындар қаңтар айында өтеді. Олжас Нұрасхан, Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.